екі мың жылға қарай қазақ қырғыз сауда айналымы 3 миллиард долларға жетеді бұған қарасу және ақ автожол өткізу пункттерінде салынатын индустриялық сауда логистикалық кешені ықпал етеді бүгінде жамбыл облысында алатау өңірлік индустриялық аймағы құрылды бұл туралы бішкекте өткен қазақ қырғыз аралық кеңесінің 12 екінші отырысында айтылды премьер министр олжас бектенов пен министрлер кабинетінің төрағасы президент әкімшілігінің басшысы ақылбек жаппаров екі мемлекеттік шекарасында автомобиль өткізу пункттерін дамыту жөніндегі жол картасын іске асыру мәселесін талқылады еліміз заманауи автоматтандырылған бақылау және тексеру жүйесін енгізеді сегіз айда екі ел арасында автотасымал төрт процент ұлғайып үш миллион тоннаға жетті көлеңкелі тауар айналымын қысқарту мен екі жақты уағдаластықтарды іске асыру бойынша бірлескен жұмыс жүріп жатыр тоғыз айда тауар айналым бір бүтін оннан екі миллиард доллардан асты бұл жиырма үшінші жылдың осы кезеңінен бір бүтін оннан алты процент көп вопросы которые были рассмотрены қарастырылған мәселелерге орай берілген тапсырмалар жаңғырту өткізу пункттерін кеңейту су энергетикалық өзара ұсқимыл, сауда экономикалық ынтымақтастық логистикалық және тарату орталықтарын салу мәселелеріне қатысты болды қол жеткізілген оғдаластықтар жуық арада екі сауда айналымын ұлғайтуға мүмкіндік берет.